Сіздердің назарларыңызға материалтану пәні бойынша 10-шы практикалық сабақ тақырыбы болатты химиялық, термиялық өңдеуден кейінгі микроқұрылымдары мен қаттылығын зерделеу. Слайдтан көріп отырсаңыздар, бұл болаттың термиялық, яғни ыстықпен өңдеген кездегі микроқұрылымы. Машина жасауда машина бөлшектерін өндіруді термиялық өңдеу әдетте екі әдіспен жүргізіледі. Алғашқы алдын ала термиялық өңдеу. Технологиялық қасиеттерін жақсарту мақсатында дайындамалар, яғни шикізаттар үшін осы термиялық обработка, яғни өңдеу жүргізіледі. Ал механикалық өңдеуден кейін металл кесетін станоктарда кесу арқылы машинадағы жұмыс жағдайлары бойынша талап етілетін механикалық пайдалану және тағы басқа қасиеттерді қамтамасыз ету үшін машина бөлшектерін түпкілікті қатайтатын термиялық өңдеу жүргізіледі. Яғни бұл екінші рет өңдеу әдісі болып есептеледі. Машина жасау өнімдерін термиялық өңдеудің негізі бұл көбінесе темір жатады, металл. Темір дегеніміз бұл көміртекті қорытпаларды қыздыру және салқындату кезеңдерінде қатты күйде болатын бірінші типтегі фазалық түрлендірулер болып есептеледі. Мұны бірінші суретте көрсетіліп отырғандай, яғни қыздыру кезінде температураның өзгеру функциясы. Енді мұны слайдтан көріп отырғаныңыздай, көбінесе болаттарды 727 градуста жүргізіледі. Бұл әртүрлі металл өнімдеріне байланысты алғашқы термиялық өңдеу. Яғни термиялық өңдеу кезінде, қыздыру кезінде болаттарға, темірлерге өздерінің белгілі бір функциялары немесе арасындағы байланыс есептеледі. Термиялық өңдеуде салқындату кезеңі тоже маңызды роль атқарады. Онда белгілі бір процесс. Онда соңғы микроқұрылым аустенитті қалыптасады. Аустениттің гипотермия дәрежесіне байланысты температура, яғни 727 градуста, яғни температурасының төмен 3 фазалық өзгерістердің бірі жүреді. Яғни перлитті, бейінді және мартенситті. Эфтектоидаға дейінгі көміртекті болаттардың бірі үшін көрсетілген фазалық түрлендірілудің температура интервалдары салқындатылған аустениттің изотермиялық өзгеру диаграммасында көрсетіледі. Бұл диаграммада көлденген жаңа алдыңғы слайдтар көріп өткенімде нүктелі сызықтар тепе-теңдік күйде екі фазалық аралығында түрлендірулердің температураларында қолданылады. Яғни екі түрлі фаза жүргізіледі, алғашқы және кейінгі. Ал алғашқы мен кейінгінің арасында салқындату процесі жүреді. Мұндай кезде қатты сызықтар диаграмманы әртүрлі фазалары бар аймақтарға бөлінеді. Яғни диаграмма перлит пен бейниттік түрлендіру арасында сызықтық көрсетілмейді. Міне, диаграммада көрсетілген салқындату сызықтары, яғни алдыңғы кестеде көрсетілген пештен кейін және пешке дейін және пешпен бірге пештен кейінгі диаграмма көрсетіледі. Міне, жаңа мен айтып отқан аустенит, яғни процесі бұл алғашқы және кейінгі қыздыру диаграммасы көрсетіліп отыр. Жоғары салқындатылған аустениттің эфтектоидты көміртекті болаттың изотермиялық өзгеру диаграммасы. Бұл жерлерде осы термодинамикалық өзгеріс кезінде біздің металл өнімдеріміздің диаметрі белгілі бір микрометрге дейін өзгеріске ұшырайды. Мысалы қараңыздар, сорбит, міне, тростит, перлиттер жатады. Яғни сол кезде микроқұрылымдар өзгереді. Мартенсит бұл темірдің бұрмаланатын кристалды торына көміртекті енгізудің қатты ерітіндісі болып табылады. Ал құрылымдық орташа көміртекті болаттарда микроқұрылым 45-тен жоғары қаттылығымен сипатталады. Мұндай жағдайда қаттылық металдың 0,1 мен 0,2 арасындағы микрометрді құрайды.
Яғни осыған байланысты біз тақталардың, металдардың жұқа екенін көруге болады. Перлитті түрлендіруде, жаңағы екінші суретте көріп отырғанымыздай, толық және қалыпқа келтірілген күйдіру, ал мартенситті түрлендіруге өнімді қатайту негізделінген. Бұдан не айтуға болады? Әр металл әр түрлі ауытқиды. Құрылымдық